Аяқсызбын деп аяушылық күтетін әлі жоқ. Керісінше көңілді көктем ететін көкірегі ояу бала. Бишілігі өз алдына, білімділігін дәлелдеп үлгерген жігерлі балғын биыл 3-ші сыныпта оқиды. Маған дене шынықты ұнайды, математика ұнайды, әдебиет, шахмат ұнайды. 5-ке оқитын бала негізі үлгереді, үлгерімі де жақсы. Мектепке келген кезде күн сияқты. Мысалы, басы жарқырап келеді ғой, амандасқанда да сәлематсыз ба апай деп жарқырап. Со әлейдің көңіл күйіне қарап, бізде көңіл күйіміз бірден көтеріледі. Білімімен қоса түрлі үйірмелердің үйірінде жүрген әлей шахмат ойнаудан алдына жан салмайды. Жетістіктер де жетерлік. Бір сыныпта оқитын інісі Әмір ағасына қамқор, жанынан бір елі тастаған емес. Сармақ емес. Спорттық ойындардың барлығын жақсы көреді. Тіпті келешекте Роналдо сияқты атақты футболист болуды да армандайды. Ұстай ғой, Айжан. Аяқ жоқ бала ала доптың шебері болғысы келеді. Тағдыр сынағына амал нешік. Есесіне ол қолмен ойнайтын жаңа әдіс ойлап тапқан. Ете қалса, қалта телефонына жармасатындардың қатарынан емес әлі. Жаңашылдыққа жаны құмар. Ән, би, әртістік өнер, жүзу спорты, каратэ, қазақ күресін жақсы көреді. Үздіксіз жаттығулар да жасайды. Одан қалды, болашағына жоспар құрып, мақсаттарын жіпке тізеді. Солардың бірі Дубайды көру. Мен өскенде ақшам көп болса, мен мамамды, папамды Дубайға апарам. Тағы күшті-күшті жаттарды сат берем. Осыған дейін екі рет протез ауыстырған әлеге тағы да жасанды аяқ салуға болады. Тек оның құны қымбат. 50,000 доллар шамамен. Әрі біздің елде жасалмайды. Отағасының алатын айлығы шайлығы мен пәтерақыдан артылмай тұр. Баламның болашағы үшін осы Астанаға келіп едік. Алайда тұрақты үйіміз жоқ. Әрлі-берлі көшуден де шаршадық. Егер өзіміздің баспанамыз болғанда, отағасының жалақысын протезге жинар едік қой. Ата-анасының әр тілегін іске асыру әлидің жоспарында бұрыннан бар. Бұл болашақтың еншісінде. Ал бүгінгі арманы өзгелер сияқты аяқ киім киіп, кең даланы кезу. Мен басқалар сияқты жүргім келеді, футбол ойнағым келеді. Раушан Сайлауғызы, Азамат Кәкенов, Қазақстан ұлттық телеарнасы.